Саламатсыздар ма, құрметті студенттер! Біз сіздермен бірге физика пәнін оқуды бастаймыз. Бүгінгі сабақтың тақырыбы – кіріспе кинематика. Сабақ жоспары – техниканың жаңа салаларын және жаңа технологияларды қалыптастыру және дамытудағы физиканың алатын орны, физика және басқа ғылымдар, физикалық модельдеу, негізгі механикалық модельдер, материалдық нүкте, абсолют қатты дене. Механикалық қозғалыс материя қозғалысының қарапайым түрі. Санақ жүйесі. Материалдық нүкте қозғалысының кинематикалық сипаттамасы. Кеңістік және уақыт. Қозғалыс саны, траектория теңдеуі. Жылдамдық және радиус вектордың уақыт бойынша туындысы түрінде. Қисық сыртты қозғалыс кезіндегі жылдамдық және үдеу, айналмалы қозғалыстың кинематикалық элементтері, бұрыштық жылдамдық және бұрыштық үдеу. Физика – табиғат құбылыстарының қарапайым, әрі сонымен қатар ең жалпылама заңдылықтарын, материяның қасиеттері мен құрылымын және оның қозғалысын зерттейтін ғылым. Физиканың оқу денелердің қозғалысын зерттеуден басталады. Физиканың бұл бөлімі механика деп аталады. Механика – физикалық денелердің қозғалысын, сол қозғалысты тудыратын себептерді және денелердің тыныштық күйін зерттейді. Уақыт өтуіне қарай дененің басқа денелермен салыстырғандағы, немесе дене бөліктерінің бір-бірімен салыстырғандағы кеңістікте орнын ауыстыруы механикалық қозғалыс деп аталады. Механика үш бөлімге бөлінеді: кинематика, динамика, статика. Кинематика қозғалысты тудыратын себептерді зерттемей-ақ, денелер қозғалысын қарастыратын механиканың бөлімі болып есептеледі. Ал динамика денелердің қозғалысын тудыратын себептерді және заңдарды зерттейді. Статика денелердің тепе-теңдік шартын оқып зерттейді. Денелердің қозғалысы кеңістік және уақыт бойынша болады. Кеңістік пен уақыт – материяның көрініс формалары. Бұл ұғымдардың материясыз мағынасы жоқ. Енді физикалық модельдерге келетін болсақ, материалдық нүкте. Материалдық нүкте деп, есеп шарты бойынша өлшемін ескермеуге болатынын, ал массасы бір нүктеге жинақталған денені айтады. Дененің өлшемі осы дене қозғалуы нәтижесінде жүргізілген ара қашықтықпен салыстырғанда, немесе осы денелерден басқа денелерге дейінгі ара қашықтықпен салыстырғанда, әлде қайда аз болатын материалдық нүкте деп алынады. Материалдық нүкте күрделі физикалық процестерді таңдауда қолданылатын абстракциялардың бірі. Бұл дененің өзін берілген шарттарға байланысты бірде материалдық нүкте деп қарастырсақ, ал енді бір кезде оны материалдық нүкте деп есептеуге болмайды. Механикада кеңінен қолданатын тағы бір абстракция, яғни физикалық модель, бұл абсолют қатты дене. Абсолют қатты дене деп күштің әсерінен мүлде деформацияланбайтын және жеке бөліктерінің бір-бірімен салыстырғанда орын ауыстыруы мүмкін емес денені айтады. Яғни табиғатта мүлде деформацияланған дене болмайды, өте азғантай мөлшерде болса да барлық денелер деформацияланады. Олай болса, абсолют қатты дене бұл да физикалық модель болып есептеледі. Дененің таңдап алынған санақ жүйесіндегі жасайтын үздіксіз сызығын траектория деп атайды. Траекторияға байланысты қозғалыс түзу сықты, қисық сықты болып екіге бөлінеді. Ал осы дененің траектория бойымен жүріп өткен ара қашықтығын жол деп атайды. Немесе біз оны траекторияның ұзындығы ретінде түсінуге болады. Дененің бастапқы және соңғы орындарын қосатын векторды орын ауыстыру векторы деп атайды. Кеңістік материямен байланысты және шексіз, шетсіз.
кеңістіктің негізгі қасиеттері бұл объективті бар болуы, материя мен бір тұтастығы, шексіздігі, ұзындығы, үш өлшемділігі. Дене қозғалады, яғни өз орнын тек кеңістікте өзгертіп қана қоймай, ол уақыт бойынша өзгертеді. Ал уақыттың негізгі қасиеттері бұл объективті бар болуы, үздіксіздігі, бір қалыптылығы, бір ырғақтылығы. Яғни уақыт тек алға қарай жылжиды. Уақыт материямен, қозғалыспен және кеңістікпен тығыз байланысты. Енді біз осы орайда санақ жүйесі деген ұғыммен де танысамыз. Санақ жүйесі деп, санақ денесімен байланысқан координаттар жүйесін және уақытты айтады. Физикалық денелердің кеңістіктегі орнын басқа бір кез келген қозғалмайтын денеге қатысты ғана анықтауға болады. Шартты түрде қозғалмайды деп алынған дене санақ денесі деп аталады. Мысалы, вагонда немесе кемеде тұрған адам әртүрлі санақ денесін алса, қозғалыс әртүрлі болады. Санақ денесі мен координаталар жүйесі байланысады. Дененің кеңістіктегі орналасуын үш координатамен анықтайды. Классикалық механикада негізінен үш өлшемді кеңістік қарастырылады. Координаталар анықтамасы координаталар жүйесін таңдап алуға тәуелді. Координаталар жүйесімен және бір-бірімен синхронды сағатпен байланысқан санақ денесін санақ жүйесі деп атаймыз. Жиі қолданылатын маңызды координаталар жүйелері бір тікбұрышты декарттық, цилиндрлік, сфералық. Декарттық координаталар жүйесінде материалдық нүктенің кеңістіктегі орналасуы үш координатамен, яғни x, y, z пен немесе r радиус вектормен сипатталады. Материалдық нүктенің қозғалысы кезінде оның координатасы уақыт өтуіне қарай өзгереді. Яғни радиус векторда өзгереді. Ал радиус вектор деп координата басын қозғалыстағы денемен байланыстыратын векторды айтады. Және радиус вектор r и x плюс g, y плюс k, z тең болады. Мұндағы x, y, z дене координаталары. Дене қозғалысын жалпы жағдайда скаляр теңдеулерімен жүйесімен сипаттайды. Яғни x тең x атты, y тең y атты, z тең z атты. Немесе осы үш теңдеуді қосып, оны эквиваленттік векторлық теңдеумен r тең r аттымен де анықтауға болады. Материалдық нүктенің қозғалыс кезінде радиус вектордың ұшы кеңістікте қандай да бір сызықсады. Осы сызықты траектория деп атайды. Траектория теңдеуін табу үшін қозғалыс теңдеуінен уақыт шығарып тастау керек. Траектория формасына байланысты қозғалысты екіге бөлінеді. Түзу сызықты, қисық сызықты. Дененің шеңбер бойымен қозғалысы қисық сызықты қозғалысын дербес жағдайы болып табылады. Орын ауыстыру векторы дегеніміз материалдық нүктенің бастапқы және соңғы орнын қосатын, яғни дельта r тең r2 минус r1 е тең болады. Ал орын ауыстыру векторының модулі келесі теңдеумен есептелінеді. Дене кез келген бірдей уақыт аралығында бірдей қашықтық өтетін болса, ондай қозғалысты бір қалыпты қозғалыс деп атайды. Ал қозғалыстың екпінділігін, шапшаңдығын және бағытын анықтайтын физикалық векторлық шаманы жылдамдық деп атайды. Жылдамдық бағыттың орын ауыстырудың бағытына сәйкес келеді. Бұл кейбір қалыпты қозғалыс кезінде жылдамдық тұрақты болады. Ал қисық сызықты қозғалыс кезінде жылдамдықтың бағыты траектория жанама бойымен бағытталады. Дененің белгілі уақыт аралығында жасаған орын ауыстыруының уақытқа қатынасын орташа жылдамдық деп атайды. Орташа жылдамдық дельта S-тің дельта T-ға қатынасы немесе орын ауыстырудың уақытқа қатынасы, яғни дельта R-тің дельта T-ға қатынасына тең болады. Дәл осы уақыт мезетіндегі кеңістіктің сол нүктедегі дененің жылдамдығын лездік жылдамдық деп атайды. Лездік жылдамдық дельта Т 0-ге ұмтылған кездегі шек, дельта R-дің дельта Т-ға қатынасына тең болады.
ал бұл өз кезегінде DR DT бойынша, яғни радиус вектордың уақыт бойынша туындысына тең болады. Үдеу қозғалыс жылдамдығының өзгеруінің осы өзгеріс болып өткен уақытқа қатынасымен өлшенеді. Яғни А тең В минус В0 бөлінген Т минус Т0. Бұл жердегі В0 деп отырғаныз бастапқы жылдамдық, В дегеніміз дененің соңғы жылдамдығы. Олай болса, ол дельта В-ның дельта Т-ға қатынасына тең болады. Үдеудің бағыты жылдамдық өзгерісінің бағытына сәйкес келеді. Сондықтан үдеу векторлық шама. Үдеу жылдамдықтың уақыт бойынша бірінші туындысына, немесе радиус вектордың уақыт бойынша екінші туындысына тең болады. Бір қалыпты айналмалы қозғалыстың лездік жылдамдығы V. V0 плюс минус AT. Ал қозғалыс теңдеуі S тең V нолевой T плюс минус AT квадрат бөлінген 2. Бұл жердегі оң және теріс таңбалар қозғалыстың үдемелі кемелігіне байланысты болады. Егер уақыт өтуіне қарай жылдамдық артатын болса, қозғалыс үдемелі қозғалыс болады, таңба оң болады. Ал егер уақыт өтуіне қарай керісінше дененің жылдамдығы азаятын болса, онда қозғалыс кемелі немесе баяу деп аталады, және таңба теріс болады. Жазық қозғалыс кезінде дененің үдеуі нормаль тангенсал деп аталатын екі құраушыға жіктеледі. Толық үдеу осы екі үдеудің векторлық қосындысына тең болады. Суретте көрініп тұрғандай, тангенсал үдеу дегеніміз жылдамдықтың модулі бойынша өзгеру шапшаңдығын сипаттайтын үдеудің құраушысы, немесе оны кейде жанама үдеу деп те атайды. Тангенсал үдеу траекторияға жанама бойымен бағытталады, және ол dv по dt көбейтілген тауға тең болады. Дененің жылдамдығының өзгеру шапшаңдығын сипаттайтын үдеуді нормаль үдеу деп атайды. Ол v квадрат бөлінген n, r көбейтілген n-ге тең болады. Мұндағы n дегеніміз нормаль векторы. Жазық қозғалыс кезіндегі дененің толық үдеуінің модулі екі үдеудің квадраттарының түбірасында қосындысына тең болады. Пифагор бойынша, өйткені нормаль мен тангенсал бір-біріне перпендикуляр болады. Дененің шеңбер бойымен қозғалысын бұрыштық жылдамдықпен сипаттайды. Шеңбердің центрінен материалдық нүктеге жүргізілген радиус осы уақыт ішінде фи бұрышсады. Оның бұрыштық ығысуы немесе бұрыштық орын ауыстыру деп атайды. Ал бұрыштық жылдамдық деп отырғанымыз бұрыштық орын ауыстырудың осы орын ауыстыруға кеткен уақытқа қатынасына тең шаманы айтады. Бұрыштық жылдамдықтың бағыты бұрыштық орын ауыстырудың бағытымен сәйкес келеді. Дененің шеңбер бойымен толық айналымға кеткен уақытын айналу периоды деп атайды. Және ол уақыттың айналым санына қатынасына тең болады. Айналу жиілігі деп дененің айналу центрінің маңында 1 секунд ішінде жасайтын айналым санын айтады. Яғни ню айналым санының уақытқа қатынасына тең. Немесе период пен айналу жиілігі бір-біріне кері шамалар. Бұрыштық үдеу деп бұрыштық жылдамдықтың уақыт бойынша алынған бірінші ретті туындысына тең векторлық шаманы айтады. Бұрыштық үдеуде айналыс өсінің бойымен бағытталады. Егер айналу үдемелі болса, онда бұрыштық үдеу мен бұрыштық жылдамдықтың бағыттары бағыттас болады, ал егер кемелі болса, онда қарама қарсы болады. Тангенсал үдеу мен бұрыштық үдеу арасындағы байланысты келесі теңдеуден табуға болады. Қорытып шығаратын болсақ, атау эпсилон r-ге тең болады. Қатты дене нүктесінің нормаль үдеуі мына қатыспен анықталады. А нормаль тең омега квадрат r. Шеңбер бойымен айналмалы қозғалыс кезіндегі бұрыштық үдеу мен радиус вектордың бұрылу бұрышы келесі теңдеулермен анықталады. Омега тең омега 0 плюс минус эпсилон t. Дельта фи тең плюс минус эпсилон t квадрат плюс омега 0 t. Мұндағы да эпсилон бұрыштық жылдамдықтың таңбасы қозғалыстың үдемелі кемелігіне тәуелді шамалар. Бүгінгі сабағымыздың бекіту сұрақтары. Негізгі физикалық модельдерге түсінік беріңіз.
Механикалық қозғалыс дегеніміз не? Кеңістік пен уақыттың негізгі қасиеттерін ата. Санақ жүйесі дегеніміз не? Бір қалыпты айналмалы қозғалыс теңдеулерін жазыңыз. Дәріс осымен аяқталды. Назарларыңызға рахмет.